Өз кәсібін ашқысы келетін жастарға мемлекеттік органдар тарапынан қандай көмек көрсетіледі? Ел экономикасын дамытуға үлесін қосып жүрген жас кәсіпкерлер бүгінде қай салада еңбек етіп жатыр? Осы және де өзге де сұрақтарды талқылау үшін бүгінгі хабарымызға Қазақстанның жас кәсіпкерлері қауымдастығының төрағасы Мақсат Қожамбекті шақырдық. Мақсат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Көрермендерімізге түсінікті болу үшін алдымен өзіңіз қызмет ететін Қазақстанның жас кәсіпкерлер қауымдастығы туралы айтып өтсеңіз, ұйым немен айналысады? Рахмет. Енді Қазақстанның жас кәсіпкерлер қауымдастығы ол 2011 жылдың соңында құрылған болатын. Бұл ұйым ерікті жастардың, осы кәсіпкерлікте жүрген жастардың өздері бас қосып, осындай жастар кәсіпкерлігін дамыту мақсатында, жастар кәсіпкерлігін насихаттау мақсатында осы ұйымды құрған болатын. Яғни осы ұйымды құрған өзі кәсіпкерлікте жүрген жас азаматтар. Бұл ұйымның ең негізгі мақсаты елімізде жастар кәсіпкерлігін насихаттау үшін, оны дамыту үшін негізгі заңдық негізді қалыптастыру. Осы салада жүрген кездегі жастарда туындаған проблемаларды тиісті мемлекеттік мекемелерге, ұлттық кәсіпкерлер палатасына және де басқа да тиісті мекемелерге ұсынып, оның оң шешімін табу үшін жұмыстар жасау болып табылады. Бүгінде жас кәсіпкерлер көбіне қай салада еңбек етіп жатыр? Енді өзіңізге белгілі, еліміз өте жас мемлекет. Себебі 25%, яғни 4,3 миллион азамат ол жастар. Оның ішіндегі 1,6 миллионы осы жастардың 40%-ы осы 24 пен 28 арасындағы жастар. Яғни бұл оқуын бітіріп кәсіпкерлікке немесе қандай да бір қызмет атқаратын негізгі жастар. Сондықтан да бұл жастар көбінесе өзінің кәсіпкерлікте қызметін дамыса, ол өте жақсы болатын еді. Ал осы қазіргі кезде еңбекпен өз-өзін қамтамасыз етілген жастардың негізгісі 20%-ы ол қалалық, 50%-ы ол ауылды жерлерде тұрады екен. Олардың қызмет түрлеріне келетін болсақ, олардың осы өз-өзін жұмыспен қамтамасыз еткен жастардың 60%-ы осы ауыл шаруашылығы саласында қызмет етеді екен. Оның 20%-ы сауда саласында, одан кейінгі көп үлесті алатын ол қызмет көрсету саласында. Бұл салада жастардың көп жұмыс істейтін себебі оларды үлкен тәуекелдікті қажет етпейтіндігі, қаражаттарды көп талап етпейтіндігі, немесе қаражаттарды талап еткен күнде де ол бастапқы жарнаны немесе бастапқы қаражатты үлкен көлемде талап етпейтіндігі. Сондықтан да жастардың, жас кәсіпкерлердің көбінесе қызмет ету саласы осы ауыл шаруашылығы, сауда және қызмет көрсету саласында болып отыр қазіргі таңда. Жас кәсіпкерлерді қаржылай қолдау тетіктері қандай? Мәселен, өз бизнесін ашқысы келеді, алайда оны жүргізетін қаражаты жоқ азаматтарға қандай көмек көрсетіледі? Несие беру мәселесі елімізде қаншалықты шешімін тапқан? Енді мемлекетіміз тәуелсіздік алған жылдардан бастап еліміздің тұрақты экономикалық дамуының негізгі саласы ретінде осы шағын және орта бизнесті дамыту саласын атап өтті. Өзіңізге белгілі, елбасымыз үнемі жолдауларында осы кәсіпкерлікті, оның шағын орта бизнесті дамыту үшін үнемі тапсырмалар беріп отырады. Сол салада үлкен заңдар, немесе тапсырмалар, немесе қаулылар қабылда осы бизнеске қолайлы ортан қалыптастыру бойынша жыл сайын үлкен шаралар атқарып отыр. Сонымен қатар осы салада ең басты оператор ретінде ол даму кәсіпкерлік қолдау қоры ашылған болатын. Олар кәсіпкерлікті бастапқы қаржылық емес көмектен бастап, ол қаржылық көмекке дейінгі көмектің барлық саласында қажетті көмектерді көрсетіп отырады. Ол оқу, ол шетелге тәжірибе алмасу, оларға жеңілдетілген несиелерді беру тетіктері қарастырылған. Енді алдағы уақытта осы тетіктерді тәжірибеден жақсы өткеннен кейін енді оның көлемін арттырып бүкіл жастарға немесе бүкіл кәсіпкерлерге көлемі жететіндей қаражаттың көлемі жыл сайын арттырып отырса, онда ол осы қазіргі кезде көрсетіліп отырған жақсы көрсеткіштер одан да әрі оң көрсеткішін беретін еді. Сонымен қатар елбасымыз өз сөзінде айтқан болатын, еңбек етуші халықтың 60%-ы осы шағын және орта бизнесте қызмет жасаса, онда еліміз тұрақты экономикалық дамудың даңғылына көшеді деп. Яғни алдағы уақыттағы біздің мемлекеттің бүкіл осы кәсіпкерлік саласында жүрген ұйымдардың негізгі мақсаты осы шағын және орта бизнесте қызмет ететін азаматтардың көлемін осы 50%-ға дейін жеткізу, яғни дамыған елдердің көрсеткіштеріне жеткізу. Ал жалпы ішкі өнімдегі үлесін тағы да біз қазіргі 2050 жылға дейін 50%-ға дейін жеткізу көрсеткішін қойдық. Осы көрсеткішке жетсек, онда еліміз
тек қана шикізатқа ғана тәуелді емес, осы кәсіпкерлікке тікелей тәуелді байланысты ел болатын. Және де дамуымызды тұрақты дамудың даңғылына қалыптастырған болатын. А бізде қазір бұл үлес қаншаны құрайды? Жас кәсіпкерлердің үлесі қанша? Енді қазір кезде жас кәсіпкерлердің үлесін айта алмаймыз. Себебі бұл заңдық негізде жас кәсіпкер деген статус анықталмаған. Сондықтан заңдық статус анықталмағандықтан оларға жеке статистикалық мәліметтер жүргізілмейді. Ал жалпы кәсіпкерлік субъектілеріне келетін болсақ, қазір кезде 26% шамасындай осы шағын және орта бизнесте қызмет етіп отырған адамдар. Бүгінгі таңда жас кәсіпкерлердің алдынан көсе көлденең шығып отырған негізгі мәселелер қандай? Әрине, мемлекет үлкен көмектер жасалып жатыр. Бұл проблемаларды уақыт кедегімен, кеден-кедегімен шешіліп деп ойлаймыз. Қазір кездегі негізгі проблемалар топтамасына бөлетін болса, ол бірінші ақпараттық, екінші қаржылық, үшінші ол заңдық негіздері уақыт талабына сәйкес жетілдіріп отыру. Ақпараттық дегенге нені келтіреміз? Ол мемлекеттен қабылданып отырған заңдарды, мемлекеттік қолдау бағдарламаларын, немесе нарықты зерттеу бойынша ақпараттарды мейлінше толық жас кәсіпкерлерге өзінің кәсібін бастаған кезде оларды қамтамасыз ету. Яғни бар ақпараттарды оларға қолжетімділігін қамтамасыз ету. Қарапайым мысал, егер де мемлекет осы саладағы сараптамалы, талдамалы жұмыстарды терең жүргізіп, жастарды қай салаға бағыттау керек екенін жол көрсететін болса, онда ол жастар бастапқы кезде қадам жасаған кезде оларды қате қадам жасамауға мүмкіндік беретін еді. Себебі жас кәсіпкер өзі нарыққа келген кезде қандай қызмет түрімен айналысамын деген кезде олар бүкіл нарықты зерттеуге оған мүмкіндік жоқ. А мемлекетте ондай мүмкіндіктер бар, соны зерттеп, жастардың толқынын сол бағытта бақтап отыру. Немесе ауыл шаруашылығы саласында болсын. Батыс өңірлерде ол мұнай химия саласында соларға қажетті өнімдер жеткізу болсын. Солтүстік Қазақстан өңірлерінде болатын болса, ауыл шаруашылығына қандай салаларды жас кәсіпкерлер үлесін арттыру керек, соны бақтап отырса, ақпараттық негіздер көрсетіп отырса, онда құба-құп болған болар еді. Осы орайда сұрақ туындап отыр. Салықтық заңнаманы жетілдіру мәселесі үнемі айтылып келеді. Бұл заңнаманың қай тұстарын жетілдіру керек? Енді жалпы алған кезде дүниежүзілік банктің немесе халықаралық ұйымдардың зерттеуі бойынша біздің елде салық салмағы, салықтың саны бойынша болсын, салмағы бойынша әлемді елдердің алғашқы қатарларына кіргізіп отырмыз. Бұл өте мемлекеттің бізге жасап отырған, жас кәсіпкерлерге жасап отырған жеңілдігі және де ауыртпашылығының мүмкіндігінше азайтып отырғандығы. Әрине, бұл әрбір елге байланысты, немесе елдің мүмкіндігіне қарай, ол салық заңнамасын жетілдіріп отыруға мүмкіндіктері болатын еді. Қазір кезде бізде салық кодексіне байланысты, ол жалпыға ортақ тәртіп, патентке негізделген арнайы салық режимі, немесе жеңілдетілген декларация негізде арнайы салық режимдерін бірін таңдауға мүмкіндігі бар. Егер де жас кәсіпкер осыны таңдаған кезде дұрыс ақпарат беріп, немесе солардың байыбына түсіндіріп оларды таңдауына мүмкіндік берсек, ол алдағы уақытта жарты жыл немесе бір жылдан кейін ол қателігін сол кезде түсінеміз, бастапқы кезде дұрыс таңдау жасауға мүмкіндік береді. Екіншіден, мысалы, жеңілдетілген декларация негізде арнайы салық режим төлеген кезде, мысалы, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бір жарты жылдықта 2800-де ең төменгі айлық көрсеткіштен асып кетпеу керек. Яғни осы режимнен өтіп кетпес. Егер де ол осы режимнен өтіп кететін болса, онда ол салыққа тұрған айдың бірінші күнінен бастап, ол бойынша жалпыға ортақ тәртіп бойынша салық төлеуді, үлкен көлемде салық төлеуді міндеттеніп кетеді. Сондықтан да біз ойлаймыз, осындай салық жеңілдіктері егер мемлекеттер беріп отыр ма, сол мемлекетте олардың дұрыс пайдалануын біз қадағалауымыз керек, немесе оларға көрсетуіміз керек. Яғни осы жеңілдетілген салық декларациясында осы көлем 2800 айлық көлемінен жетіп, одан асып кеткен айырмашылығын ғана олар жалпыға ортақ тәртіп бойынша төлесе, ол құба-құп болатын еді. Яғни ол қателікті сол сәт туындаған күннен бастаса, немесе сол көлем туындаған күннен бастаса, ол дұрыс болатын еді. Яғни осындай салықтағы немесе заңнамада да көрсетіліп отырған жеңілдіктерді жас кәсіпкерлер бастапқы кезде білмей қалады, немесе байқамай қалады. Ол қателік емес, ол байқамай, дұрыс режимін таңдамай қалған
салалар өте кездесі отыр. Сондықтан салық органдар болсын, немесе осында біз сияқты қауымдастықтар болсын, немесе басқа да ұйымдар, үнемі жас кәсіпкерлер таңдауын дұрыс таңдауға көмек көрсетіп отырса, онда ол жас кәсіпкердің жұмысын алға басуына көмек көрсетеді. Сіздердің тараптарыңыздан ақпараттық қамтамасыз ету жүргізіліп жата ма? Әрине, ақпараттық көмек көрсетіліп жатады. Бізде осында тәжірибесі бар жастар өзінің жұмыс істеу нәтижесінде қандай да оң немесе теріс нәтижелер болған кезде жас кәсіпкерлермен сөйлесудің нәтижесінде оларға айтып көрсетіп отырады. Қайсының бұрыс, қайсының дұрыс және қандай қызмет түрлерін таңдаған кезде осы қызметті сіз дұрыс пайдалана алатындығын оларға біз және біздің мамандар оларға тәжірибесімен бөлісіп отырады. Өзіңізге белгілі, бүгінде жас кәсіпкерлер мемлекеттік сатып алуларға қатысып отырады. Бұл жүйе олар үшін қаншалықты тиімді, оның қолайсыз тұстары бар ма? Әрине, мемлекет кәсіпкерлікті дамыту кезінде, қазір бастап кезде айтып отыр қой, жеңілдетілген қаражаттарды, несиелерді беріп отырады. Сонымен қатар мемлекеттік сатып алулар ол жас кәсіпкерлердің аяғына тұрып кету үшін бірден бір қолдау деп атауға болады. Себебі, мысалы, өткен жылы 2014 жылдың 9 айында мемлекеттік сатып алуларға 8 триллион қаражат бөлінген екен. Яғни осы қаражаттарға егер де белгілі бір үлесіне жас кәсіпкерлер қатысатын болса, онда ол өз кәсібін жүргізіп кетуге бірден бір қолдау болған болар. Яғни тұрақты түрде өзінің жұмыспен қамтамасыз етуіне немесе жұмыстың белгілі бір көлемін өзінің қамтамасыз етуіне мүмкіндік болады. Екіншіден, бұл мемлекеттік сатып алуларды үнемі жетілдіріп отыру қажет. Себебі қазір қандай да бір мемлекеттік мекемелер немесе ұлттық компаниялар мақсатты түрде оларды техникалық ерекшеліктерін немесе оларды кәсіби біліктілігіне қойылатын талаптарды қандай да бір ұйымға немесе бір мекемеге бағыттап емес, сол жалпы нарықтағы бәсекелестік жүрген компаниялар арналып жасалу керек. Немесе біз қазіргі кезде ұсынып отырмыз, осында тек техникалық ерекшеліктер немесе кәсіби біліктерінде барлық салаларда немесе барлық компанияларда бірдей қызмет түрі болатын болса, оларды стандарттау керек. Яғни ең минимальный көлемде талаптарын енгізу керек деді, қалған бір жеке бір компанияларға негізделіп жасалған ерекшеліктерді қоспасы үшін оларға үкімет қаулысымен басын техникалық талаптың стандартын қалыптастыру керек. Себебі кез келген мекемелерге қандай да бір өнім қажет. Бірақ оның ішінде мамандар тек талаптар жазып үшін оған маманданбаған. Сол себептен олар нарықта қарайды да немесе бір компанияларды сондай жазып беруді өтініп, солай бір ерекше шектерді жазып қойды. Сол себептен ол стандартталған жүйе болатын болса, ол мемлекеттік мекемеге де өте жеңіл болады. Сол стандартты алып, мемлекеттік сатып алуларды жүзеге асырады. Осы. Отандық жас кәсіпкерлер бәсекеге қаншалықты қабілетті бүгінгі таңда? Олардың ел экономикасын дамытуға қосып жатқан үлесі туралы не айтасыз? Әрине, отандық кәсіпкерлердің ел экономикасына қосып жатқан үлесі өте зор. Себебі елбасымыз өзінің жолдауларында айтады ғой, тұрақты экономикалық дамудың негізгі көрсеткіштерін немесе жұмыссыздықпен күресті, немесе импорт тауарларын алмасуын қамтамасыз етуді, немесе ресурстарды тиімді пайдалануда осы шағын және орта бизнес субъектілері өте үлкен рөл атқарады. Және де жаңа технологияларды енгізуде де, заманауи технологияларды енгізуде осы шағын кәсіпкерлік субъектілер өте зор үлесін қосып отыр. Сондықтан да біз айтамыз, Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, қазір кезде Нұрсұлтанның нұрлы жолы, тарихи құжат, нұрлы жол бағдарламасы жүзеге асырған кезде осыған көрсетілетін көмектерді алдағы уақытта жас кәсіпкерлер кең көлемде пайдаланса деп отырмын. Айта кетейік, бүгінгі хабарымыздың қонағы Қазақстанның жас кәсіпкерлері қауымдастығының төрағасы Мақсат Қожамбек.